Күзде кезектен тыс президент сайлауы өтеді. 18 жасқа дейінгі балалардың шотына ұлттық қордың инвестиция табысынан ақша түсіп отырады. Әйелдердің зейнет жасы 2028 жылға дейін 61 жас болып бекітіледі. Осылай деген президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жаңа жолдауын жария етті. Ұлттық қордағы ақша ел игілігі үшін жұмсалуы тиіс. Қазақстан талай дағдарыс теңсерді. Енді ел болашағы балаларға қолдау білдіретін болады. 2024 жылдан бастап 18 жасқа толмаған әр баланың есеп шоты болады. Оған жыл сайын бір мәрте табиғи байлықтың белгілі бір мөлшері аударылып тұрмақ. Осылайша халықтың күнкөріс деңгейі де жоғарылап, тұрмыс сапасы артатын болады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев халыққа жолдауында 5 басты бағыттарды айтып өтті. Ең бастысы әділетті мемлекет, біртұтас ел, жаңағы берекелі қоғам деп атап өтті. Соның ішінде әсіресе қуантатыны жаңадан туған балаларға 18 жаста толғанша соларға 50% инвестициялық қордың пайдасынан 50% соларға жұмсалсын деді.